Сәлеметсіздер ме? Сегіз адамның ішінен төрт адамнан тұратын комиссия неше тәсілмен таңдауға болады? Яғни сегіз адамның төрт адамнан тұратын теруге саламыз. Сегіз факториал, төрт факториал, сегіз азайту төрт факториал, төрт факториал, төрт факториал, мына сегіз факториал, төрт факториал, бес, алты, жеті, сегіз. Мынау төрт факториал: бір, екі, үш, төрт, сегіз. Мынау кетеді, мынау кетеді, үшпен мынау кетеді. Мына жерде екі бола ма? 10, 70 болады. Жауабы 70 тәсіл. Екінші есеп. Ағаш өңдеу комбинациясы шығаратын өнімнің 20%-ы ақаулы болды. Бақылау кезінде өнімнің 60%-ында ақау анықталды, қалған өнім сатылымға жіберілді. Кездейсоқ сатып алынған өнімнің ақаусыз болу ықтималдығын табыңыз. Яғни бірінші бізде мынау 20%-ды санға айналдырамын, иә, ол бізде 0,2. Ал 60%-ды санға айналдырсақ, ол бізде 0,6. Сол 0,2-ні көбейтемін 0,6-ға, сонда бізде болады 0,12. Яғни сол 0,12-ні қайтадан жаңағы 100%-ға көбейтсек, біздің процентіміз шығады 12% болып. Енді бізде екінші ақаусыз, мынау ақаулылар, иә, ақау. Сол бізде ықтималдық бірден азайтамын мына сан мән 0,12, яғни бұл бізде 0,88. Бұл бізде ақаусыз, ақаусыздар 0,80. Енді үшінші жаңағы бізде бірінші ақауы 20% еді ғой, содан бракированный жалпы ақаулысы 0,12 ғой бізде. Бұл бізде азайтсаң 0,08, яғни 0,08 деп отырғаным 100%-ы, ол бізде 8%-ды береді деген сөз. Енді былай жасаймыз. Енді бізде төртінші формулаға қоямыз. Формула бізде P тең N бөлінген M ғой. Бұл жерде M-нің орнына жалпы ақаусыздар бізде 0,88, соның 0,08-і ақауы бар, ақауын алып тастаймыз. Яғни ақаусыз неғылуымыз керек қой? Жалпы N бізде 0,88. Мына осы формулаға апарып қоямын. N-де M 0,88 азайтам 0,08, бөлемін 0,88. Так, мына азайтсам 0,8, мына 0,88 болады. Қысқартып жіберсем, мынау 80-де 80-де 88, онда 11, және бұл бізде жуықтаған кезде 0,90 қайталана береді. Бұл жүздікке үшін жуықтаймыз, сонда 0,91 болады. Сонда жауабы 0,91. Жақсы. Үшінші қорапта алты көк пен сегіз қызыл шарлар бар. Қорапта кез келген түсте бір шарды неше тәсілмен алуға болады? Жалпы бізде қорапта барлық жалпы сандар, яғни П оқиғасы, П көк, П қызыл шарлар қосындысы 6 қосылған 8, яғни 14 шар бар. Сонда жауабы 14 тәсілмен. Қораптан әртүрлі түстегі екі шарды неше тәсілмен алуға болады? Екінші қорапта 6 шардың әртүрлі түстегі екі шарды алуға болады. Әртүрлі түстер болғанда 6 шардан біреу алам деген сөз демек. 1/6, мынау 5 факториал көбейту 1, 1 факториал, 5 факториал көбейту 6, мынау 5 факториал, 6. Көк түстен алтау, қызыл түстен 8 факториал, мынау 7 факториал, 1, 8 факториал қалады, сегіздің өзі қалады. Сонда екеуін көбейтеміз. Сегізден, алтыдан, бірден, сегізден бір, алты жердегі сегізім 48 тәсіл. Жауабы 48 тәсіл.